Assalamu alaikum, kadirmendi körermen, tikilei efirde jaŋalıktar studiyada Almat Hamid. Izgilik iristerge bastaydı. Karantin kezinde kasipkerler men eriktiler köpke kol ışın sozgan eŋbektere elendi. Oblıstık jastarga kızmet körsetu ortalığında bir qatar marapattaldı. Шыңғыс Жұмағұлұлы кәсіпкер Талдықорған қалалық такси 400-400 қызметінің негізін қалаушының бірі көмек қажет кезде аянып қалмайды. Мұқтаж адамдарды барынша тегін тасымалдайды. Қоғамдық ұйым өкілдерінің көмекке зәру отбасыларына арналған азық-түліктерін тегін жеткізіп отырады. Мұнысын жеке кәсіпкер пұлдамайды. Сауапты істерден тартынып қалмау керек дейді. Такси әрқашанда жасай берсін, дами берсін Қазақстан осы Талдықорғанның азаматтарын діттеген уақытта жеткізіп, елдің қошеметіне бөлене береді. Көліктеріміз біз ол бізге жалданған адам емес, біз партнер ретінде жұмыс істейміз. Бір 500-ге жуық машина жүреді қаланың ішінде. Күніне осылай тасымалдап жүретін біз бүкіл қаланың ішіндегі 60-70% біз тасымалдаймыз. Белсенді азаматтар көбейе берсін. Тек қана осы бізбен ғана кәсіпкерлермен ғана шектелмей, бүкіл азаматтар да өздері көтеріліп, бір-біріне қол ұшын бере берсін. Елде төтенше жағдай жарияланғаннан бері індетпен күреске авто еріктілер де жұмыла кірісті. Қоғамдағы ауыр жүкті бірлесе көтерді. Аз уақытта республикалық біз біргеміз акциясы аясында 2300 қайырымдылық шарасын өткізген қоғамдық іске алдағы уақытта да қолдау көрсетпек. Алып жатқан марапатым осы Жетісу мейірімді Жетісу еріктілерінің жемісі деп білемін. Жағдайы төмен отбасылар азық-түлікпен қамтамасыз ету жайлы сұрайды көбінесе. Және де денсаулық медицина көмектері туралы сұрайды. Күніне жоқ дегенде медицинаны осы қала бойынша 400-ден астам звондайтын адамдар бар. Мұқтаж жандарға қолшымызды әрдайым берге дайынбыз. Шара аясында Еркін имам мешітінің еріктілері, қарекет қайырымдылық қоры, Баракат адал кафесі сынды 15 мекеме иелері марапатталды. Оларға облыстық жастар саясаты басқармасының атынан алғыс хат пен бағалы сыйлықтар табысталды. Жалпы қазір облысымызда 2077 ерікті жас тіркелген, оның 300-і Талдықорған қаласында жұмыс істейді. Халыққа азық-түлікпен, маскамен және де осы ИВЛ аппараттарын алуда осы ерікті топтар үлкен қажырлы еңбегі жасады. Сондықтан да сол еңбекке біз осы жастар атынан бір алғысымызды білдіру бүгінгі шарамыздың мақсаты. Бүгін қаламызда 15 азаматты марапаттадық. Оның ішінде мекемелер бар, жеке кәсіпкерлер де бар, волонтерлық топтар да бар. Яғни барлық аудан қалаларда марапат өз иелерін табатын болады. Біз оны бөліп, барлық аудан қалаларға бөліп жібердік. Енді аудандағы жетекшілеріміз оны ұсынатын болады. Қазіргі таңда облыс еріктілері күш біріктіріп, ауруханаларды өкпеге жасанды тыныс беру аппараттарымен қамтамасыз етуге атсалысуда. Сонымен қатар халыққа дәрі-дәрмек жеткізу ісінде қолға алған. Медет Жұмабай, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Елдегі соңғы эпидемиологиялық жағдай. Тағы 1472 адам індет жұқтырған. Ковид белгілері жоқ 644 тасымалдаушы анықталды. Күніне 1500-ден аса жағдай тіркелуде. Жалпы коронавирусқа шалдыққан адам саны 87 мыңнан асты. Оның 58 мыңға жуығы дертті жеңіп шықса, 793-і көз жұмған. Қазақстанның құрметті сәулетшісі Ақмырза Рүстембеков өмірден озды. Астана Бәйтерек монументі авторының Жетісу жерінде де қолтаңбасы қалды. Бірі облыстық Бекен Римов атындағы жаңа драма театр. Сән салтанаты келіскен ғимарат қазір Талдықорғанның жақұтына айналып тұр. Ақмырза Исаұлы 1956 жылы 15 ақпанда Ақмола облысы Қорғалжың кентінде туған. Алматы сәулет құрылыс институтының түлегі, Қазақстан суретшілер одағының президенті, құрметті профессор, дизайнерлер одағының мүшесі болды. Астана Бәйтерек нысан үшін ТМД елдері сәулетшілер одағының халықаралық қауымдастығының 10-шы байқауында алтын медаль егер атанды. 1996-97 жылдары Қазақстан Республикасы сәулетшілер одағының вице-президенті 2000-ден бастап одақ төрағасы қызметін атқарды.
Дәрігерлердің арқасында әлемде коронавирустен 10 миллион 700 мыңнан астам адам айығып шықты. Бұл медициналық мекемелерде ем алғандары, үйде-үйде ақхалаттылар көмегімен емделгендер де жетеді. Өкінішке қарай қаралы хабар да аз емес. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша COVID-19 індетінен 670 мың адам көз жұмыпты. Бүгін жер шарында 17 миллион 200 мың адам вирус құрығына ілінген. Гватемалада коронавирус салдарынан мектептер жабық. Мұндағы тұрғындардың сауатсыздық деңгейі 42% шамасында. Онлайн сабаққа қатысуға бәрінің бірдей мүмкіндігі жоқ. Сол себепті мұғалім Герарда Икской мобильді сынып ойлап тапты. 27 жастағы ер адам 3 дөңгелекті велосипед сатып алып, оны сабақ оқуға қажетінің бәрімен жабдықтаған. Ол аптасына 2 рет оқушыларының үйін аралап, сабақ оқытады. Герарда Икской вирустан сақтану жағында қарастырып қойыпты. Мәселен, ұстаз пластик қалқан мен бөлінген мобильді сынып ішінде отырып ақ балаларға сабақ түсіндіреді. Ақштың Аризона штатында темір жол апаты болды. Көпірісінен өтіп бара жатқан пойыз шойын жолдан шығып кеткен. Салдарынан оқиға орнында өрт шығып, қою қара түтін жақын маңдағы аумақтарды басып алған. Түтіннен бір адам зардап шегіпті. Аймақта қауіптілік деңгейі әлі де жоғары. Белгілі болғаны, пойыз вагондарында жанғыш сұйықтық тиелген. Оқиға орнына 100-ден астам өрт сөндіруші мен арнайы техника жұмылдырылды. Қазір апатқа қатысты тергеу ісі басталды. Австралияда орман өрті салдарынан 3 миллиард жануар қырылып қалды. Бұл туралы Дүниежүзілік табиғат қоры өз есебінде мәлімдеді. Статистикаға сай, қызыл жалын құрбаны болғандардың басым бөлігі сүтқоректілер, бауыр мен жорғалаушылар, құстар мен құрбақалар. Одан бөлек өртке күйіп, орманын тастап қашқан жануарлар қаншама. Олардың арасында волонтерлар құтқарып қалған куала мен кенгурулар көп. Тіпті кейбірі әлі күнге дейін өз күшімен дем ала алмайды. Айта кетейік, Австралиядағы соңғы жылдардағы өрт 11 миллион гектар жасыл желектің күлін көкке ұшырған. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Шинкио Кушинкай каратэден қос тұлымдымыз кезекті әлем чемпионатына дайындықты бастады. Оларды Неле Ақтаева мен Әсемай Ахранбек. Қазақстан, Азия және әлем чемпиондары. Олар тамыз айында жарысқа қатыспақ. Жас чемпиондардың дайындығын көріп келген тілшімізге кезек береміз. Рафаэль Райманов каратэ спортының шебері 20 жылға таяды, шәкірт тәрбиелеп жүр. Бірнеше әлем, Азия чемпиондарын дайындап шығарған. Қазіргі таңда 200-ге жуық жас спортшыны баулуда, бірақ эпидахуалға байланысты шәкірттермен онлайн жаттығып жүр. Ал кейбірімен тіпті жеке дайындалады. Каждому свой подход, то есть если әр баланы шамасына қарай жаттықтырамын. Мысалы, біреу жақсы нәтиже көрсетіп жатса, енді бірнеше жеке сабақ өткізуге тура келеді. Арнайы жаттығулар да болады. Одан кейін барлығын әр топқа бөлеміз. Себебі жүздеген баланың арасында мықтысы да, осалы да болады. Данэлия Ақтаева мен Әсемай Ахранбектің осы спорт түрімен айналысып жүргеніне 9 жыл болыпты. Спорт шеберлігіне үміткер. Қазақстанның бірнеше дүркін чемпиондары. Екеуі де Азия, Еуропа, одан қалса әлемді бағындырып үлгерген. Осы жетістіктерім менің бапкерім Райманов Рафаэль Руслан Ишпен атаналарым арқасында. Оларға алғысым шексіз. Қазіргі менің мақсатым қазақ халқымның көк байрақ туын басқа елдерде желбірету, яғни биікке көтеру. Және спорт шебері болу халықаралық деңгейде. Әсемай мен Данэлия аптасына бірнеше рет өз бапкерімен таза ауада жаттығу өткізіп тұрады. Сонымен қатар жас спортшылардан бөлек басқа да балалармен жаттығу жасауға арнайы уақыт қарастырылған көрінеді. Біз топ болып жиналмасақ та екі адам болып жаттығу өткіземіз. Алыс қашықтыққа жүгіру де бар. Қазір елде қиын жағдай болғандықтан көптеп жинала алмаймыз ғой. Үйде отырып жаттығу сабақтарын бейне жазбамен, яғни онлайн түрде өткізіп келеміз. Қос чемпион ешқашан жаттығуын тастаған емес. Сабағында қатар алып үздік оқушы атанған. Ендігі жоспарлары алда келе жатқан әлем чемпионатында топ жару. Қазақ елінің көк байрағын тек биікке көтеріп жүргіміз келеді дейді. Рахат Рахымжанов, Мади Байбосынов, Жетісу арнасы. Қадірменді көрермен, әзірге айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен 20:30-да қорытынды жаңалықтарда жүздесеміз.